халық саны бойынша әлемдегі бірінші мемлекет. 1,5 миллиардқа жуық халқы бар. Жер аумағы жағынан Ресей және Канададан кейін үшінші орында. Ал Қазақстан жер көлемі жағынан әлем елдерінің ішінде 9-шы орында алады. Халқымыздың саны биыл 17 миллионнан асты. Қытай дамыған мемлекет, ал Қазақстан дамушы елдердің алдыңғы легінде тұр. Қазақ елінің тегеуіріні мықты, даму екпіні күшті. Сондықтан да Қытай секілді алпауыт мемлекетпен достық қарым-қатынасқа түсті. Қазақстан мен Қытай арасындағы дипломатиялық қарым-қатынас 1992 жылы 3 қаңтардан бастап орнады. Сол жылы Алматы мен Пекинде екі елдің елшілігі ашылды. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев Пекинде, Қытайдың сол кездегі басқарушы Сян Симин Алматыда ресми сапармен бірнеше рет болды. 1992 жылы Қазақстан Қытай Халық Республикасымен шекараны анықтау бойынша келіссөздерді бастады. Сол келіссөздердің қорытындысы бойынша 5-ші халықаралық келісімшарт жасалды. Осылайша 1994 жылдың 26 сәуірінде екі ел үкіметі шекара мәселесін түпкілікті шешу жөнінде келісімге келіп, шекара анықталды. Шекара ұзындығы 1800 шақырым. Алматы, Шығыс Қазақстан облыстарының 10 ауданының елді мекендері осы аралықта орналасқан. Шекарада Алтынкөл достық теміржол бекеті мен Қалжат, Достық, Бақты, Майқапшағай бақылау бекеттері бар. Біздің Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі тығыз осы Қытай шекарашыларымен тығыз жұмыс өткіземіз. Қазақстан Қытай шекарасы ең тыңғылықты, тыныш шекара алқабына жатады. Себебі жаңа орда тұрақтылық бар, және келісім үлкен құжаттардың барлығы бар. Сондықтан тек қана шекарашылардың жұмыстары уақытылы шешіліп, ешқандай жаңа қақтығыстар бүгінгі күнде кездеспеді. Қытаймен арадағы шекараны достық шекарасына айналдырайық, достық қарым-қатынас даму шекарасына, өркендеу шекарасына айналдырайық деп кезінде біздің Қытаймен дипломатиялық қарым-қатынас жасаған алғашқы жылдардың кездесуінде елбасы біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қытай басшыларының алдына осы мәселені қойды және осы уақытқа дейін ұстанып келе жатыр. Қытай тарапы оған өздерінің айқын бағаларын беріп, шын мәнінде соған қосылайық. Бұрын бір-біріне қарама-қайшы боп, одырайып қарап тұрған әскерлер қазір бірімен бірі сондай достық қарым-қатынаста қандай да бір ортақ мәмілеге келетіндей мәдениет дәрежесінде сол қарым-қатынас, яғни сол арқылы екі мемлекеттің өзара достығына ықпал ету, оң ықпал ету. 1996 жылдың сәуір айында Қытай, Қазақстан, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан басшылары шекара мәселелері бойынша Шанхай келісіміне қол қойды. Кейін оған Өзбекстан қосылды. 2001 жылдан бастап Шанхай ынтымақтастық ұйымы деп аталды. Мүше мемлекеттер арасында өзара сенім, достық, тату көршілік қарым-қатынастарды нығайту үшін құрылған халықаралық ұйым жемісті жұмыс істеп келеді. Алты ел бірлесіп саяси, сауда, экономикалық, ғылыми, техникалық, білім беру, қуат көзі, көлік, экологиялық және өзге де салаларда тиімді әріптестік шараларын бірге дамытып келеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы халықаралық аренада бейбітшіліктің, ашықтықтың жағымды бейнесін қалыптастырды. Ұйым халықаралық қоғамдастық тарапынан зор қызығушылыққа ие болып отыр. Ол өзінің барлық күшігерін экономика мен қауіпсіздік саласын дамытуға бағыттап отыр. Мәселен, қазір Мысыр, Сирия, Иранда болып жатқан оқиғалар жағаң тұстатады. Ал біз осы ұйым арқылы бір-бірімізді қауіп-қатерден қорғаймыз. Сондықтан бұл ұйымның болашағы зор. 2002 жылы Қытай билігіне Ху Цзинтао келді. Екі елдің көшбасшылары тек қана қызметтік байланыстарын дамытып қойған жоқ, сонымен қатар жақсы дос болып қалды. Мәселен, 2009 жылдың желтоқсанынан 2010 жылдың маусымына дейін небәрі жарты жылда Қытайдың бұрынғы төрағасы Ху Цзинтао Қазақстанға екі рет сапармен келді. Ал қазақ басшысы болса, Қытайда ресми сапарлармен халықаралық конференциялардың қатысушысы ретінде 16 мәрте болып қайтты. Екі ел ынтымақтастығының қазіргі әлеуеті сол кездесулердің жемісі болса керек. Қазақстан мен Қытай халықтарын тату көршілік пен өзара тиімді ынтымақтастың терең тарихи тамырларын байланыстырады. Қытай алғашқылардың бірі болып біздің тәуелсіздігімізді мойындады және 5 ядролық мемлекеттің қатарында біздің елімізге қауіпсіздік кепілін берді. Қытай әрдайым Қазақстанның сыртқы саясатының бұлжымас басымдығы болып келген және болашақта да бола бермек. Қазақ халқы көп жетістіктерге жетті. Біз Қазақстанның кез келген салада қарқынды дамып келе жатқанына куә болып жүрміз.
әсіресе құрылыста қарқынды дамуына біз Астанаға қарап көз жеткіздік. Қазір екі ел туристік қарым-қатынасты нығайтпақпыз. Екі елдің экономикалық дамуы қарқынды, сондықтан біз байланысымызды одан әрі нығайтпасақ кемітпейміз. Қазақ пен Қытайдың экономикалық өсуін әлемдік деңгейдегі сарапшылар да жоғары бағалайды. Сауда-экономикалық ынтымақтасты жемісті алға тартудың куәсі екі жақты сауда көлемі болып табылады. Ол 2007 жылы 9 миллиард 200 миллион доллар, 2008 жылы 12 миллиард 24 миллион долларды құрады. 2012 жылы бұл көрсеткіш 24 миллиардқа жуықтады. Енді тараптар 2015 жылға дейін осы көрсеткішті 40 миллиардқа жеткізуді көздеп отыр. Осы жылдың басында Ernst & Young компаниясы әлемдік жедел қарқынды дамушы экономикаларға үлкен сараптама жүргізді. Бұл сараптамада экономикалық жаңағы жалпы ішкі өнімнің өсуі 7%-дан жоғарғы елдердің тізімінде Қазақстан, Қытай және Катар сияқты елдер бар. Сонымен қатар болса, Қазақстан мен Қытай экономикасының кейбір ұқсастықтары бар, яғни бұл экономикалық өсімде. Екі елдің экспорты мен импорты да жолға қойылған. Қазақстаннан Қытайға шикізаттан мұнай өнімдері, жез, хром, кен мен темір, сондай-ақ өңделген өнімнен метал бұйымдар, жанармай, уран, тері, түк жөнелтіледі. Ал Қытайдан қазақ еліне мұнай-газ саласына қажет құбырлар, қазба және бұрғылау машиналары, көмір және қара метал импортталады. Қытай қуатты тұтынушы. Елде бір күнде 5 миллион баррель мұнай кәдеге жаратылады. Біздегі өндірілген қара алтынның 20%-ы құрлықтағы осы алпауытқа жөнелтіліп жатыр. Қазір күні Қазақстан ТМД елдері арасындағы Қытайдың екінші сауда әріптесі болып табылады. Екі жақты сауда-саттықтың көлемі Қытайдың Орталық Азия елдерімен жалпы сауда-саттығының жалпы көлемінің 70%-нан асып кетті. Ал Қытай өткен жылдан бастап Қазақстанның саудадағы бірінші әріптесі атанды. Қытай Қазақстанның жетекші экономикалық инвестициялық әріптесі. Бірлескен 50-ге жуық ірі жобасы бар. Оның 36-сы инвестициялық жоба. Құны 38 миллиард 7 миллион долларды құрайды. 1993 жылдан бастап осы күнге дейін Қытай Қазақстан инвестициясына 9 миллиард, ал Қазақстан Қытай инвестициясына 224 миллион 900 мың доллар құйған. Жобалар тау-кен, металлургия саласы, энергетика, көлік, мұнай, құрылыс, көлік құрастыру саласы бойынша жүріп жатыр. Бірнеше ірі жоба өз нәтижесін берді. Олар Павлодардағы алюминий шығаратын құрылыс зауыты, Алматы облысындағы Мойнақ су электр стансасы, Шығыс Қазақстандағы цемент зауыты, Қызылорда, Ақмола облыстарындағы Семізбай, Еркөл кеніші, Қостанайдағы асфальт дайындайтын зауыттар. Көлік және коммуникация саласындағы іс-қимыл тіпті ерекше. Әңгіме Батыс Еуропа, Батыс Қытай көлік дәлізі туралы. Мега жоба өзге елдерде теңдесі жоқ ғасыр құрылысына айналды. Болашақта Қазақстан Еуропа мен үлкен Азия арасындағы алтын көпірге айналмақ. Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда-экономикалық қарым-қатынас осы алдағы жылдарда 2015-2020 жылдары қарай дамудың және әріптестіктің жаңа кезеңіне шықпақ. Бұл орайда Қытайдың әлемдік экономикалық держава болуға ұмтылысы, еліміздің 50-ші жылға қарай 30-дыққа кіру ұмтылысы осы екі елдің экономиканың өсуіне үлкен әрине бірлескен жобаларды іске асыруға алып келеді. Осы орайда жобалардың барлығы тек қана өзара тиімді және әріптестікке негізделген принцип бойынша іске асырылуы тиіс. Қытай бірнеше көрсеткіш бойынша көштің басында тұр. Біріншіден халқының саны көп, екіншіден ядролық қаруы күшті ел, үшіншіден әскери әлеуеті мықты. Құрлықтағы Қытай әскерінің саны 1 миллион 250 мың адам. Бұл мемлекет әскерін жаңа танктермен, артиллерия және бронетехникамен үздіксіз жарақтандырып, жетілдіріп отырады. Ал экономикасы бойынша Еуропадан кейінгі екінші орында тұр әзірге. Көптеген әлемдік мысалы HSBC, OECD сияқты экономикалық сараптама институттары бүгінгі таңда осы 2050 жылға қарай Қытайдың әлемдегі орнын ерекше атап өтеді. Яғни 2050 жылға дейін Қытай әлемдегі нөмірі бірінші экономика болуға қауқарлы ел ретінде қарастырылады. Бүгінгі таңда Қытайдың бұған деген ұмтылысы, серпіні анық белгілі, яғни осы деңгейде сақталатын болса экономикалық өсім, бұл ойлаған мақсатқа жете алатын елдердің бірі болып саналады.
Дипломатиялық қарым-қатынастар орнаған кезден бастап Қытай мен Қазақстан арасындағы гуманитарлық ынтымақтастық белсенді дамып келе жатыр. Екі елдің үкіметтері білім, мәдениет және өзге де салалардағы ынтымақтастық туралы бірқатар келісімдерге қол қойды. Қытай мен қазақ халқының ұқсайтын тұстары өте көп. Соның бірі мынау қарапайым мінезі. Қытайда біздің қазақ сияқты қарапайым, кішіпейіл, сондай халық болып келеді. Қазақ қанда қонақта құдайындай сыйлаймыз. Қытай халқы да сол мейлі үйіне келген қонағы болсын, мейлі мекемесіне келсін, мемлекетіне келсін, жалпы қонаққа деген құрмет ерекше. Қазақ халқы да, Қытай халқы да ырымшыл халықтар. Бізде күні бүгінге дейін ырымға көбірек мән береміз. Қытайдың да өзінің ұлттық ырымдары бар. Соған өте берік ұстанады. Екеуі де еңбекқор халық. Қытай халқында бүгін енді қазірлі еңбекқор халық десек, ол жағда біздің қазаққа көбірек ұқсайды. Бүгінде Қазақстанда 5 Конфуций институты ашылды. Онда қазақстандық студенттерге Қытай елінің тілі мен мәдениетін үйренуге мүмкіндік зор. Ал Қытайда 10 мыңдаған қазақстандық студент білім алуда. Солардың бірі Серікқали Тілеген. Мектепті үздік тәмамдаған ол Қазақ-Қытай бірлескен Маңғыстау мұнай-газ компаниясының білім грантын жеңіп алып, мұнай игеруді автоматтандыру мамандығын игеруде. Біздің өңірімізде мұнай саласының деңгейі орташа деңгейде, және оны халықаралық сәйкес стандарттандыру үшін оған үлкен көп жұмыс жасау керек. Болашақта өз еліме айтып, жаңа технологиялар енгізуге өз күшімді саламын. Бұл университетте әлемнің алпауыт елдерінің балалары білім алады. Оқытушылар қазақ студенттерінің талпынысына тәнті. Қытай мұнай университетінде қазір 380 қазақ баласы оқып жатыр. Осыған дейін 300 қазақ студент бітіріп шыққан. Жұрт Бахаргүл Төлеген қызын қазақ пен Қытайдың мәдениетін байланыстырушы ретінде таниды. Балалық шағы Қытайда өткен Бахаргүл бала кезіндегі арманын ата жұртқа келіп жүзеге асырды. 1994 жылы тарихи отанына оралған ұлтжанды қыз сол сәттен бастап өмірін қазақтың ұлттық мәдениетін насихаттауға әрі құнды тарихи жәдігерлерді сақтауға арнады. Мен Пекин университетінде оқыдым. Сол кезде 5000 жылдық Қытайдың тарихын көп көрдім, императорлардың сарайларында болдым. Сол кезде осы ұлттық сувенирлерге деген, жәдігерлерге деген қызығушылығым сол студент кезімде басталған болатын. Сол кезде жәдігерлерді көріп жүріп, ата бабаның өнерін не үшін жинамасқа деп, мүсін өнерлерін кейін елге оралғаннан кейін алып кеп, сатып жүріп, содан кейін осы қазақтың киелі өнерін жинамасқа деген ой туып, содан осы жапалы да қызықты жәдігер жинау жолына түстім. Биыл наурыз айында Қытай билігі Си Цзиньпиннің қолына өтті. Екі елдің достығы бұрынғысынан артпаса кем түспейді. Бұған алып мемлекет басшысының тымыды елдерінің ішінен бірінші болып Қазақ елінің басшысын қабылдауы дәлел болса керек. Сөзден іске. Қытай басшысы Қазақ еліне деген ниетін ісімен дәлелдегісі келді ме? Си Цзиньпин мырзаның төраға болып сайланғалы шет мемлекеттерге жасаған санаулы сапарының бірі Қазақстанға арналды. Мемлекеттік сапар барысында жоғары деңгейдегі екі жақты кездесулер өтеді деп күтілуде. Жаңа басшының Қазақ еліне алғашқы сапары жаңа жетістіктерге жол ашары сөзсіз. Сапар барысында маңызды құжаттарға қол қойылады. Тараптар 20-ға жуық келісімшартқа отырады. Бірлескен жобалардың жұмысын жандандыру жұмыстары туралы сөз болады. Сондай-ақ Си Цзиньпин мырза Назарбаев университетінде дәріс оқиды. Қазіргі таңда Қазақ-Қытай қатынасы өзінің даму тарихының ең бір кемелді кезеңін басынан өткеріп жатыр. Байланысты жандандыру үшін мол мүмкіншіліктер мен ұлан-ғайыр кеңістіктер ашылуда. Яғни екі елдің серіктес ретінде достығы одан әрі жалғаса беретініне сенім мол.